Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы отбасы тәрбиесінің бала дамуында алатын орны. Бүгінгі сабақта мәтіндегі негізгі ойды анықтап, көтерілген мәселеге баға беріп, өзіндік көзқарасыңызды жүйелі, дәлелді жеткізесіз. Мәтін құрауда істеудің мағыналық түрлерін стильдік ерекшеліктеріне сай орынды қолданасыз. Олай болса, оқушылар, бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге назар аударайық. Қолөнерші, қолөнермен айналысушы шебер. Мирас ету, мұраға қалдыру. Үлгінеге тәлім-тәрбиелік маңызы бар нәрсе. Қыруар, өте көп, ауқымды, шамадан тыс. Әдеп, бойға біткен, қалыптасқан, үйреншікті іс-әрекет. Ендеше оқушылар ой түрткі сұрақтарына назар аударайық. Отбасы тәрбиесі деген не? Отбасылық тәрбие неге негізделу керек? Отбасы тәрбиесінің бала дамуында қандай үлесі бар? Оқушылар, осы сұрақтардың жауабын алдағы тапсырмалар мен берілетін ақпараттардан алатын боласыздар. Ендеше мұқият болайық. Келесі кезекте өткен сабағымыздағы туыстық атауларды еске түсіріп көрейік. Суретке қарап, отбасындағы туыстық атауларды еске түсіріңіздер. Ойлануға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздегі жауап нұсқасына назар аударыңыздар. Отбасындағы туыстық атаулар. Ата, әже, әке, ана, аға, әпке, іні, сіңілі. Бұлардың барлығын басын біріктіретін отбасы деген ұғым. Өткен сабақтағы туыстық атауларды еске түсірдік. Ендеше, келесі кезекте мәтінді бірге оқиық. Қазақ халқы бала тәрбиесіне үлкен мән беріп, оған ерекше көңіл бөлген. Себебі ол, баланы отбасының және өмірдің жалғасы мен болашағы деп санаған. Қазақта отбасындағы бала тәрбиесінде әкенің алатын орны мен рөлі ерекше болған. Себебі әке отбасын асыраушы, оның тірегі, қамқоршысы және тәлімгері. Әкенің мінез құлқы өзгелермен қарым-қатынасы, өнері, білімі, баланың көз алдындағы үлгі-өнеге алатын, соған қарап өсетін нысанасы. Сондықтан қазақта әке туралы өнегелі нақыл сөздер мен мақал-мәтелдер көп. Мысалы, әке бәйтерек, бала жапырақ, әкеге қарап ұл өсер, әке балаға үлгі. Қазақ халқында әкелер өз өнерлерін балаларына үйретіп, оларды өздерінде қолөнерші, күйші, әнші, мерген, аңшы, құсбек етіп тәрбиелеуге ерекше көңіл бөлген. Осыдан келіп, ата өнерін баланың қууы, оны мирас ету дәстүрге айналған. Мысалы, қазақ халқының өмірінде жеті атасына дейін күйшілік, әншілік, аңшылық, ұсталық өнерлерді қуып өткен адамдар жиі кездеседі. Отбасы тәрбиесі нақты отбасы жағдайындағы ата-ананың басқа туысқандарының ықпалы арқылы берілетін тәрбие мен білім беру жүйесі. Бала бойында жақсы мінез-құлықтарды сіңіруде ата-ананың үлкендерінің жеке бас үлгі-өнегесі ерекше рөл атқарады. Бала оларға қарап еліктеп өседі. Қазақ отбасы тәрбиесі оқу құралынан. Оқушылар, мәтіндегі ақпаратпен таныс болдық. Ендеше, ақпарат түсінікті болса, тапсырманы орындап көрейік. Мәтіндегі негізгі ойды анықтап, көтерілген мәселеге баға беріп, өзіндік көзқарасыңызды білдіріңіз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, экранға назар аударыңыздар. Негізгі ойы. Бала бойындағы жақсы мінез-құлық пен тәрбие, ата-ана мен үлкендердің жеке бас үлгі-өнегесінің жемісі.
мәселені бағалау. Ата-аналардың жеке бас үлгісі бала тәрбиесінде өте маңызды орын алады. Себебі, әкеге қарап ұл өседі, анаға қарап қыз өседі. Көзқарас. Мен автордың ойымен келісемін. Себебі, баланың бірінші тәрбие мектебі отбасы, жанұясы. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болғанына сенімдімін. Ендеше, келесі тапсырмаға ауысайық. Аудио мәтінді тыңдап, мәтіндегі негізгі ой мен көтерілген мәселені анықтаңыз. Мәселеге қатысты пікір білдіріңіз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Отбасылық тәрбие әрбір отбасы мүшесінің дамуына шешуші әсер етеді. Ендеше, отбасы тәрбиесіне қатысты келесі ұғымдарды да қарастырып өтейік. Әдеп халқымыздың үлкеннің кіші алдындағы, кішінің үлкен алдындағы әдеп сақтау үлгілерінің көрінісі. Мысалы, ата-ананы сыйлау, сәлем беру, үлкен адамның жолын кеспеу, тағы да басқа әдептілік нормаларды айтады. Ұлттық тәрбие ұлт мүшелерін қалыптастыру, мәдениет, тілді білумен қатар қазіргі білімді де меңгеру. Көрегенділік, жеке адам бойындағы имандылық, кішіпейілділік, әдептілік тәрізді адамгершілік қасиеттердің жиынтығы. Көрегенділік жақсы үлгімен тәлім тәрбие алғанын білдіреді. Отбасында ата-ана арқылы берілетін тәрбиенің басты мақсаты баланың жас және жеке ерекшелігін ескере отырып, өз тегін жалғастыратын лайықты ұрпақ тәрбиелеу. Сонымен қатар қазақ отбасында тәрбие мына бағыттарды қамтиды. Тәрбие басы әдептілікке үйрету, мейірімді бала тәрбиелеу, адалдық пен шыншылдыққа тәрбиелеу, үлкенді ата-ананы сыйлауға үйрету басты міндет. Аталған тәрбие бағыттары өмір бойы әдет ғұрыптар мен салт дәстүрлер негізінде үздіксіз жүргізіліп, іс-әрекеттер мен қарым-қатынастар арқылы жүзеге асырылған. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздегі жауап нұсқасына назар аударып, жауаптарыңызды бірге тексерейік. Мәтіндегі негіз ғой. Отбасында ата-ана арқылы берілетін тәрбиенің басты мақсаты өз тегін жалғастыратын лайықты ұрпақ тәрбиелеу. Көтерілген мәселе қазақ отбасындағы тәрбиеге қатысты ұғымдардан хабардар ету, тәрбие бағыттарын салт дәстүрлер негізінде үздіксіз жүргізу. Оқушы пікірі. Тәрбиелі ұғымдарды ұрпақ санасына қалыптастыруда және тәрбие бағыттары арқылы тәрбиелеуде салт дәстүрге сүйену қазақ отбасы тәрбиесінің ерекшелігі деп ойлаймын. Тәрбиенің ең тамаша мектебі бұл әрине отбасы. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болды деп ойлаймын. Ендеше, келесі тапсырманы орындау үшін грамматикалық тақырыпты еске түсіріп алайық. Оқушылар, грамматикалық тақырыпты еске түсіріп алған болсақ, тапсырма орындауға көшейік. Ол үшін мәтінді бірге оқимыз. Мәтіннен істеудің мағыналық түрлерін анықтаңыз. Отбасы тәрбиесі бұл қоғамдық тәрбиенің бір бөлігі, мемлекет алдындағы ата-аналардың борышы. Отбасы оқыту мен тәрбие жұмысындағы мектептің одақтасы. Ата-аналар бала тәрбиесі жөнінде мектеппен тығыз байланысты болуды өте жақсы түсінеді. Өйткені бала тәрбиесінің нәтижелі болуы осындай ынтымақтастыққа негізделеді. Бұл бағытта мектеп пен отбасы арасында бірлескен қыруар жұмыстар атқарылады. Отбасында басты мәселелердің бірі баланың тіршілік әрекетін ұйымдастыру. Бұған баланың ертеден кешке дейінгі күн ырғағы, міндеттері, қойылатын талаптар, оның үй еңбегіне қатысуы, оқу әрекеті, бос уақытын ұйымдастыру жатады. Себебі дұрыс ұйымдастырылған күн ырғағы баланы белгілі дағдыға үйретеді. Дағды ақырындап әдетке айналады. Ал әдет келешекте оқушының қажетін қанағаттандырады. Оқушылар тапсырманы орындауға уақыт беріледі.
Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, біздегі жауап нұсқасына назар аударыңыздар. Бұл мәтінде қолданылған істеудің мағыналық түрлері өте, қыруар, ертеден кешке, ақырындап. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болды деген сенімдемін. Олай болса, келесі кезекте тапсырмаға назар аударайық. Сабақта алған ақпараттарды пайдаланып, істеудің мағыналық түрлерін мүмкіндігінше қолданып, отбасы тәрбие мектебі тақырыбында шағын мәтін құрастырыңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше біздегі жауап нұсқасына назар аударыңыздар. Бала отбасының тәрбиесі арқасында өсіп жетіледі. Қазақ отбасындағы баланың тәрбиесіне жасы үлкендердің бәрі де бригада салысады. Бұл дәстүр қазіргі күнде де солай жалғасып келеді. Әке отбасына қамқор болып, ертеден қара кешке дейін жұмыс жасайды. Әкенің беделі отбасында жоғары тұрады. Ал анасы баласын аялап, тәрбиенің тал бесігінде тербетеді. Атасы өз кезегінде өмірден көргенін әңгімелеп, өмір сабақтарын берсе, әжесі ертегі жыр айтып, салт дәстүрге баулайды. Осылайша барлық отбасы мүшелері бала тәрбиесінен тыс қалмайды. Осы берілген тәрбие бекерге кетпейді. Бала осының бәрін бойына сіңіріп өседі. Оқушылар, бұл мәтінде мынандай істеудің мағыналық түрлері қолданылды. Бірге, қазіргі, ертеден, кешке, жоғары, осылайша, бекерге. Оқушылар, сіздер де істеудің мағыналық түрлерін қолданып, шағын мәтін құрастыра алғандарыңызға сенімдімін. Ендеше, келесі кезекте мына бір қанатты сөзге назар аударайық. Тәрбиешінің нағыз данышпандығы әкенің, шешенің, педагогтың балаға бақыт беруі. Балалық шақтың бақыты жылылық пен қорек беретін отбасының тыныштығы деген екен Василий Сухомлинский. Олай болса, еліміздің іргесі аман боп, отбасымыздың тыныштығы бұзылмасын деген жақсы тілек пен сабағымызды қорытындылайық. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта мәтіндегі негізгі ойды анықтап, көтерілген мәселеге баға беріп, өзіндік көзқарастарыңызды жүйелі, дәлелді жеткіздіңіздер. Мәтін құрауда істеудің мағыналық түрлерін стильдік ерекшеліктеріне сай орынды қолдандыңыздар. Олай болса, оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.